Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам. Сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам. Баршаңызға сәлем! Менің болашақ әкешім мен анашым. Мен сіздердің үлкен махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Бірақ кішкентай болсам да, үлкен қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Қазір анамның құрсағында жатып, әр дауысты, көңіл күйді сезе аламын. Осы уақыт ішінде мен анашымның өте мейірімді және жүрегі нәзік екенін білдім. Ал әкешімнің біздің бақытымыз үшін бәрін істейтініне көзім жетті. Айтпақшы, менің ұл немесе қыз екенімді білгіңіз келе ме? Онда қазір құпияны ашамын. Арман мен Жұлдыздың Жаным, Оныс тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр. Көңілімді қалдырма, төр сенікі. Төмендеуге хақың жоқ. Ел тұрғанда артыңда, мен тұрғанда алдыңда.